17 қараша дүниежүзілік шала туған балалар күні. Статистикаға сәйкес әлемде бір жылда 15 миллион сәби мерзімнен бұрын дүниеге келеді. Бұл дүниежүзілік сақтау ұйымының мәліметі. Биыл Алматы облысында мыңнан аса шақалақ дүние есігін ерте ашты. Оның дені бар болғаны 500 граммнан асады. Бұл Алматы облысы көпсалалы ауруханасының перзентханасы. Мұнда қазір 9 шала туылған сәби жатыр. Бірі вакуумда, екіншісі кювез аппаратында. Медицина қызметкерлері олардың денсаулығын қатаң бақылауда ұстап отыр. Бірқалыпты температура мен ылғалдылығының сақталуы, тамақтандыру және қажетті дәруменін беру. Әлсіз шақалақтың салмақ жинап дамуына тиісті көмек көрсетілуде. Ең кішкентайының салмағы 500 граммнан асады. Дәрігерлер оларды толықтай жетіліп, анасының қолына 2-2,5 келі етіп табыстайды. Жылына 2000-дай бала туады. Ну вот, қазір, мына, 9 айдың ішінде 1200 бала туды, бірақ оның 20% ерте туған, шала туған балалар. Оның ішінде 80-дей бала салмақтары 500-ден 1 килограммға дейін. Дәрігерлер жыл сайын шала туған балалар көп екеніне дабыл қағып отыр. Олардың мәліметінше мұндай жағдайға бірнеше себеп бар. Басты себебі ананың денсаулығы. Мәселен, жасы келген әйелдердің бала тууы, бедеулікке қарсы дәрі-дәрмектерді көп қолдануы, босануымен кесірттілігін негізсіз мерзімнен бұрын жасау ерте босануға әкеп соғады. Нәтижесінде балалар мен ананың аман алып қалу үшін ерекше күтім қажет. Оларды емдеу деген өте қиын. Но бірақ біздің мына перзентханадағы бар аппараттар оған сәйкес. Өзіміздің мамандарымыз да бар. Осының бәрін бізге көмектесіп, аппаратпен де дәрілермен біздің нелер, администрация, біздің генеральный директорымыз көп көмектеседі. Биыл Алматы облыстық көпсалалы клиникалық ауруханасында 1100-ге жуық сәби дүниеге келген. Олардың бірқатарының денсаулығында ақау бар. Солардың бірі балауса Сейдахметованың 5-ші баласы. Шақалақ 12 күн жан сақтау бөлімінде жатқан. Өмір мен өлім арасында болыпты. Абырой болғанда тиісті медициналық көмек көрсетіліп, аман қалған. Қазір жағдайы жақсы. Мен осы областной больницада босандым. Реанимацияда 12 күн жаттық. Сосын ОПН-ға ауыстырды. ОПН-да 3 күн жаттық. Қазір Құдайға шүкір. Пневмониямен ауырдық. Внутриутробная пневмония болдық. Врачтарға рахмет, медперсоналға рахмет. Жақсы қарайды, жақсы обслуживание, бәрі жақсы. Айта кетейік, халықаралық шала туылған балалар күні 2009 жылдан бері атап өтіледі. Бұл европалық жаңа туған нәрестелерді күту қорының бастамасымен құрылған. Мадина Берікқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан.